Дәл қазір сенің өміріңде еш нәрсе жоқ сияқты көрінетін шығар. Бірақ есіңде болсын, сен тірі тұрғанда сенде өмір бар. Ал өмірде бәрі бар. Бір күні сен өзің армандаған өмірді сүретін боласың. Сол кезде бұрын неліктен кей нәрселердің болмағанын, неге қолыңнан келмегенін түсінесің. Өйткені қиын сәттер сенің бүгінің мен ертеңіңнің құрылуының бір бөлігі. Шындығы сол, бақытты сезіну үшін өмірде арнайы уақыт белгіленбеген. Оны күтудің қажеті жоқ. Шын бақыт, нағыз өмірді сезініп сүру үшін ештеңені күтпе. Оқу бітіргеніңді, 5 келіге арықтағаныңды, жаңа жылды, күзді, көктемді, келесі аптаны. Еш нәрсені күтпе. Себебі өмір жаңадан басталмайды. Онда тек тоқтаусыз үрдістер жүріп жатыр. Бақытқа апарар жол жоқ. Оның өзі жол. Әр сәтіңді құнды ет, өзіңе қымбат жандармен бөліс. Бақыт тағдыр емес, ол сенің әрекеттеріңнің нәтижесі. Ол дәл осы сәт.